Ассаламу алейкум, құрметті бизнес бастауықтар. Менің есім Бақыт Бижанов, Ақтөбе қаласынан, 4-ші топтан болам. Мамандығым жалпы мұғалім. Мұғалім болып бірнеше жыл жұмыс жасағам. Өмірде ойлайтынмын, әрқашанда қалай жетістікке жетсем, қалай өмірімді өзгертсем деп. Өмірімді өзгерткім келіп, іздену жолында әлеуметтік желіден, Facebook парақшасынан әлі бизнес бастау кәсіпкерлік мектебіне жолықтым. Сондағы жаңағы Қазақстанға белгілі кәсіпкер ағамыз Ахметбек Нұрсел ағамыздың жаңағы мастер-класстарын тыңдай бастадым. Ең бірінші сразу сенген жоқпын, жарты жылдай бір жылдай тексеріп жүрдім мастер-класстарын қарап. Одан кейін уже жетістікке жетіп жатқан жастарды көрдім, үлкендерді көрдім. Біреу үй алып жатты, біреу көлік алып жатты, біреулер жағдайларын жасартып жатты, жаңағы жалақыларын, айлықтарын, бизнестерін екі есе көбейтіп жатты. Сосын менде шын екеніне сеніп, осы бағытқа бет бұрып, ақылы тренингтен өтуге шешім қабылдадым. Сосын жалпы ең алғашқы табысымды нөлден бастадым десем болады. Таза ол кезде қалтамда көктейін ақша жоқ. Оқуды бітірдік, оқудың ақшасын қалай табамыз деп жүрген уақыт. Содан сайтқа объявление бердім, жаңағы ледоход деген товарды Қытайдан таңдап алдық, аяққа кигізілетін тайғанамаға қарсы құрылғы. Соны общий жалпы Қазақстан бойынша рекламаға, таргетингке жібердім. Баннер арқылы, сайт арқылы. Одан кейін 3 күннен кейін, 4 күннен кейін маған 30 ледоходқа 30 штука заказ түсті Орал қаласынан. Қалтамда ақшам жоқ. Не істеймін? Нөлден бастағалы тұрмын. Алғашқы табысымды осылай таптық. Қалай таптыңыздар дейсіздер ғой. Заказчикке звондадым, 30 штук маған керек деді. 30 апаға айттым, маған ақшаңызды жіберіңіз шотқа. Мен сізге сол күні ақшасын, затыңызды жіберемін. Ол маған шотқа ақшасын жіберді. Мен шоттан алдым да, өзіміздің жаңа Алматыдағы бизнес басаудың складынан товарды алдым да, клиентке жібердім. Клиентке товарды жібергеннен кейін өзім жаңа клиенттің ақшасына қайтадан товар алып, сөйтіп айналдырып алдым. Қазіргі дәрежеме келетін болсақ, қазір жылжымайтын мүлікпен гостиничный бизнес дейді ғой, жаңағы сондаймен айналысамын. Пәтерлер желім бар, квартирный сет дейді ғой. Қазір 7 пәтеріміз бар, арендамен айналысамын. Саудамыз бар, жаңағы қазақстандық герппен, елтаңбамен бейнеленген сағаттар сатамыз, тағы да басқа сағаттар. Бизнес бастауға дейін жалақым, мысалы мектеп істегенде 5-6 жыл мектеп жасадым. Жалақым 37 мың мен 43 мың теңгенің арасында болды. 5 жыл осылай сол айлықпен жалақымен жүрдік. Осы білімді алып, сол білімді технологияларды осы қолданып практикада. Одан кейін алғашқы заказымды алып нөлден бастап. Одан кейін ол заказ сатып, ол түскен ақшаға қайтадан зат алып, айналдырып осы қазір келген жағдайда міне уже бірнеше ай өтті ғой. Бірінші жыл болып қалды бизнес бастауда оқығанымызға. Қазір екінші бизнес сатып алдым. Ол енді жаңағы юрта дейді. Юртаны миллион теңгеге сатып алдым. Айына күніге суткісіне 35 мың теңге, 40 мың теңгеге завозить етемін. Ол екінші бизнесім. Үшінші саудам бар. Недвижимостьпен айналысамын. Ахметбек ағайымыздың өзіміздің жаңағы несі бар ғой. Шәкірттерім көлік алып жатыр ғой, жүз мақсаты. Мен де соған бір үлесімді қосайын деп, мен өзім жақында көлік алдым. Сол көлікті қазір айдап бизнес бастаудың алған білімінің арқасында, құдайға шүкір, әйтеуір өміріміз өзгерді. Мен енді айтар едім, бизнес бастауға жаңа келіп жатқан адамдарға, оқитын адамдарға, оқып жатқан адамдарға ең бірінші адамда арман болу керек. Армансыз адам қанатсыз құспен тең дейді. Мұқағали ағамыз айтады, басқаша әр ақындар айтып кеткен. Одан кейін мақсат болу керек. Мақсатыңыз айқын болса, қай жаққа баратқаныңызды білетін болсаңыз, да? Одан кейін жоспар құрасыз. Жылдыққа, айға, аптаға, күнге деген сияқты. Әр күніңізде сол жоспармен жүріп отырсаңыз, әр қадам сайын шамалдан ол сіз мақсатыңызға жетесіз деген сөз. Сонда арман, мақсат, жоспар. Осы үшеуін қадағалап отыру керек деп ойлаймын. Ешқашан мен енді ойлаймын, баяғыдай жалақыға жұмыс жасағаннан кейін, осындай кәсіп бастап, өзіңе сенімділік алғаннан кейін, өмірімді өзгерткеннен кейін, осындай табысқа жеткеннен кейін, мен ешқашан жалақыға жасайын жұмысқа ешқашан бармаймын. Кәсібімді одан ары қарата дамытып, осы жақындарыма,
туыстарыма, достарыма, одан қалса қалама, еліме көмектескім келеді жалпы. Сол жалпы. Қазіргі табысыма келетін болсақ, 350 мың мен 708 мың теңгенің арасында табысқа жетіп отырмыз, Құдайға шүкір. Болашақта одан да миллион, 2 миллион, 5 миллионға жеткізетін жоспарда табыстар бар. Қазір кәсіптерімізді кеңейтіп жатырмыз, жайлап-жайлап. Системаға бір жолға қойғаннан кейін, Аллаға шүкір, бәрі жақсы болады деп ойлаймын. Рахмет.